Бүгінгі дүниежүзілік денсаулық күніне орай Өскеменде дәрігерлер мен зейнеткерлердің кездесуі өтті. Медицина мамандары қарияларға дұрыс тамақтану, дер кезінде аурудан емделу жайында кеңестер берді. Жалпы өңірдегі зейнеткерлерге көмек көрсету үшін Өскемен қаласында арнайы салауатты өмір салтын сақтау орталығы жұмыс істейді. Орталықта қазір 100-ге жуық адам тіркеуде тұр. Ресми статистика бойынша қазір шығыста орташа өмір сүру 75 жас. Ал одан ұзақ жасау тікелей тамақтану мен салауатты өмір салтын сақтауға байланысты, дейді мамандар. Шараға қатысқандарға осы тақырып жөнінде кітапшалар таратылды. Деніміздің саулығын бағу үшін тазалық бірден. Екіншіден, тамағыңды дұрыстап іш. Өзіңді өзің емдей біл. Уақытында тамақтансаң, соның бәрі бізге денсаулығымызға пайдалы.